Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Хабар анасының жаңа күн бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Қайырлы таң, қазақ елі. Бүгін 3-ші қараша, бейсенбі. Бейсенбі берекелі күн болсын. Ойға алған әрбір іс сәтті аяқталсын. Ал бағдарламаны таңғы жаттығу бастайды. Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Эфирде таңғы жаттығу айдары. Сіздермен бірге мен Назерке Батырбек және көмекшілерім Әмірхан және Амандық. Сонымен сіздер дайын болсаңыздар, таңғы жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші жаттығуымыз. Бір орында 8 рет секіріңдер жоғары қарай кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Осы жаттығуды күніне 2 рет қайталасаңыздар болады. Екінші жаттығымыз ол оң қолымызбен және сол қолымызды шетке созу арқылы бір орында секіріп жасайтын боламыз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Осымен екінші жаттығымыз аяқталды. Келесі жаттығымыз ол аяқтарымызды алдыға созу арқылы бір орында секіреміз. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Жаттығымыз аяқталды. Осымен біздің таңғы жаттығымыз аяқталды. Жаңа күнде кездескенше. Сау болыңыздар. Мультфильм десе алыстағы балалышақ ойға оралады. Я, оның раз, Диана, қазіргі таңда сан қырлы анимациялық туындылар көрерменге жол тартып жатыр. Ал мультфильм анимациялық туындылар қалай жасалады екен? Оны бейне материалдан біле аламыз. Мультфильм өте қиын әрі машақаты көп өнер. Жауапкершілікті талап етеді. Суретке жан бітіру, сөйлету, күлдіру, жылату, мұңайту, оңай емес. Мультипликациялық өнермен ісін құлай сүйген адам ғана айналыса алады. Кейіпкер біріншіден тартымды болу керек. Сүйкімді болу керек. Ол, мысалы, жаман адамда болатса, ол түрі саған ұнауы керек болады. Сол үшін персонаждың дизайны соған көп әсер етеді. Мультфильм неден басталады? Өндірістік реттілігі қандай? Кім неге жауапты? Алдымен мультфильмнің әдеби сценарий жазылады. Әрі қарай режиссерлік сценарий дайындалады. Кино тілінде оны раскадровка дейді. Осы жерде режиссер мультфильмдегі кейіпкердің түр сипатын, мінез құлқын ойластырып, қағаз бетіне түсіреді. Шығармашылық ұжым режиссер, сценарист, редактор, қоюшы суретші және аниматор суретшілерден тұрады. Раскадровка фильмнің жүргісі дайын болғаннан кейін бізде өндірістік кезең дейміз. Өндірістік кезеңде анимация болады. Ал анимацияда бір секундына 24 сурет салынады. 10 минуттық фильмге 14 мың сурет салынады. Ал біздің қазір жасап жатқан мұзбалақ проектіміз 60 минуттық. 1 сағаттық фильм, оған 85 мың суреттен артық сурет салынады. Анимация жасаған кезде оны анимация басынан алмайсың, бір жерден қарап отыру керексің. Мысалы, баланы салсаң, сен көп балаларды қарау керексің, олардың қимылғандай, олардың нелері, әрекеттері, мінезі қандай болады, сол бәрін байқап отыру керексің. Сосын ол сенімді болады анимация кезінде. Сол кезде сенімді болады, көрермендер оны жақсы қабылдайды. Тәуелсіздік алғалы бері Қазақстанда бірнеше мультипликациялық фильмдер түсірілді, бірақ олардың саны көп,
ал сапасы қандай? Жағдай 1967 жылы жарыққа шыққан «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» туындысынан әрі салмады. 2008 жылдан бастап жылына 5 мультфильм жасалсын деген талап қойылды. Артынан «Құйыршық» сынды сериалдар түсірілді. Соңғы 3D технологиясы бойынша экшн жанрындағы ертөстік жасалды. Қазақ анимациясына қан жүгіріп 2016 жылға дейін қысқаметражды 30-дан астам мультфильм дүниеге келді дейміз, бірақ әлі күнге дейін қазақ баласының арасында хитқа айналған «Маша мен Аюдың» дәурені басылар емес. 2013-те дайындаған «Тастүк» деген қысқаметражды 25 минуттық анимациялық фильміміз бар. Соны көріп, Бақыт Қапылы қатты ұнатты. Сол себептен сол фильмді толықтыру мақсатында осы «Мұзбалақ» атты анимациялық фильмді жаңа жоба жасап, сценарий неғып, жоспардан тыс 2015, былтыр қазан айында бізге жасауға міндеттеді. Сол 2015-тен бері осы «Мұзбалақ» фильмін жасап жатырмыз. «Мұзбалақ» 1 сағаттық толық метражды мультфильм. Жобаның режиссері бұл туынды қазақ мультипликациясына серпіліс әкелуі тиіс дейді. Халықаралық талаптарға сүйене отырып жасалып жатқан «Мұзбалақтың» бүгінде 10 минуты ғана толық дайын болған. Тапсыру уақыты 2017 жылдың 17 шілде айына бекітілген. Тұсаукесері сол жылдың 40 айында ұйымдастырылмақ. Бізде 2D менен 3D-ны араластырып жасап отырмыз. Енді бұндай жоба негізі халықаралық тәжірибелерде өткен әттен неден. Бірақ барлығының стилі 2D менен болады. Стилі. Ерекшелігі бұл фильмнің ұлттық түс ала отырып, мынау әлемдік қазір жасап жатқан мультфильмдерге ритмдерменен, сондай бір күрделі ракурстерменен, балаларды қызықтыратындай бір ішіндегі ойындарменен, қимыл қозғалыстарменен, сондайларменен, кішкене режиссерлық қойымдармен ерекшеленеді деп отырмыз. Бар үмітіміз енді «Мұзбалақ»та. «Мұзбалақ» ол бүркіт, сондықтан көктегі осы бір қыран құс қазақ баласының сүйікті кейіпкеріне айналады деген ойдамыз. Қазақ анимациясына серпіліс қажет. Тасшабала, Қаңбақшал, Алдар Көсе, Ақсақ Құлан айта берсе өте көп. Бізде көп мультфильмдер жасалды, бірақ неге қазақтың қара баласы солардың тым құрығанда біреуін «менің сүйікті кейіпкерім» деп неге атамайды? Жантас Тұран, Ернұр Айдарбек, «Жаңа күн». Құдан енді оянған көрерменге қайырлы таң дейміз. Жаңа күннің аспазы Айгүл бүгін бізге дәмді де өте пайдалы тағам дайындап бермек. Қайырлы таң, Айгүл. Қайырлы таң. Бүгін не дайындаймыз? Бүгін тауық етінен салат. Бәрекелді. Сізге көмектесек қалай қарайсыз? Әрине. Ендеше. Бара берейік та. Иә, бірге жұмыла кірісейік бүгінгі тамаққа. Ең бірінші құрамын айтатын болсақ, оған қияр, қызанақ, бұрыш және де аскөк және асылған тауық еті. Содан кейін сумай дәмдеуіштер кіреді. Май зәйтін май ма бізде? Жоқ, бүгін күнбағыс майы. Күнбағыс майы. Жәр айда Айгүл. Қысы, бұл салат қалай айтылады бізде, Айгүл? Бұл негізінен салат болып та табылады, және де жеңіл ыстық бастығы болып та табылады. Бұларды біз қуырамыз ба? Иә, қуырамыз. Қурасаңыздар. Сақтап. Сақтап. Иә, сіз қолмен тауықты қиярды. Төртбұрыштап, бәрін төртбұрыштап, сақтап тұраймыз. Жақсы, менің ойымша бұл өте пайдалы таңғы ас болып есептелінеді. Өте құнарлы, өте пайдалы. Дәруменге бай. Жақсы. Жартысын турасаң жеткілікті. Жартысын? Иә. Бәрін тұрмайыз. Неше адамға жетеді? Қараш, Айгүл, егер екі бөліп турасам? Жоқ, ол өте үлкен болып кетеді. Үшке бөлейін? Иә, сіз үшке немесе төртке бөліңіз. Жаңа майдалап тұрайын. Иә, өте майда болса. Өте майда? Әзір. Өте майда боламыз. Тауықты біз қайнатып алу керек бізе? Иә, қайнатып алуға да болады. Ал егер бұны басқа ретінде ұсынатын болсақ, қайнатпай қуыруға да болады. Қайнатпай шекілдей, сүбе етін алып жасауға болады. Айгүл, бұлай болады ғой? Әрине болады. Енді соны төрт бұрыштап тура жүрсеңіз.
қызыл бұрыш, жасыл бұрыш. Бәріміз кірісіп кеттік қой. Иә. Турап. Айгүл, менікі дайын болған сияқты. Сізге дайын болса, сіз қызанақты тағы да жартысын турасаңыз. Жартысын, бұны да ұсақтап тұрайым деп. Иә, ұсақтап. Мен де болып қалдым. Ары қарай не істейміз, Айгүл? Бұны құры бір лет су майға күнбағыс майына қуырып аламыз. Қуырып аламыз ба? Иә, сонымен. Ал егер де қуырылған тамақты жақтырмайтын адам болса, жай ғана өзін жеуге болады ма? Әрине, зәйтін майын араластырып жеуге болады. Ол салат ретінде. Бәсе, мен сені кішкен жыл жытамын. Барлығын қуырамыз ғой, иә? Иә. Неге мына жер тым кең болып кетті десем? Иә. Диана жоқ десейші қасында. Диана жоқ екен ба? Жақсы. Мынау жетер ме? Кішкене тағы да тұра жүрсеңіз. Осы жіберейін, иә? Қызанақ көп болған пайдалы дейсіз ғой. Әрине. Артықтық етпейді. Қазір сіз нені қуырып жатырсыз? Мен бұрыш. Бұрыш және де тауықты. Егер Дәсе мырзаныңқа Дәсе мырза бітсе. Қазір жасыл. Бұны майдалап қарау керек қой. Мен көмектесіп жіберсем саған. Маған да беріп жіберсеңдер, мен де көмектесейін. Дәсенге бір көп жұмыс беріп қойған сияқтымыз. Иә? Мүмкін. Оңайын өзіміз алып алдық. Сендер қыздар енді үйреніп алғансыңдар ғой енді. Біз тұз септік. Тұз. Бұрыш. Сонымен болды, сіздерді дайын болса. Ал қияр мен қызанақты? Соңына қосамыз. Дәстен, бүт қалған сияқты. Енді қосып жіберейік, Дәстен. Неше минуттай қуырамыз? Аз 1-2 минут. Себебі көкөністер балғындығын жоғалтпау керек. Оның көкөністердің құрамындағы дәрумендер сақталу керек. Бізге қырып бірбірімен дәмін кетіріп шығынғаннан кейін біз үстіне қияр мен қызанақты қосамыз, иә? Иә. Одан кейін неше минут қуырамыз? Аз ғана минут емес, санаулы секундтар ғана қуырамыз. Қызанақ пен қияр қазір керек, иә, бізге? Әлде керек емес? Жоқ, керек емес. Бізге дайын болды. Жақсы. Таңыз үшінен бір жұмыртқа жазып жүрсен де болады екен. Иә, омлет болып шығады. Омлет болып шығады. Иә. Нағыстанға болады десеңізші. Ыдыс беріп жүрсеңіз салатын. Бізде тағамымыз дайын. Бәрекелді, мінекей 5 минуттың ішінде біз өте құнарлы, пайдалы таңғы асты дайындап болдық, иә? Иә. Ас көпті үстінен сеуіп. Бәрекелді. Береміз. Мінекей санаулы минутта біз таңғы асты дайындап болдық. Астарыңыз дәмді болсын. Қазақ халқы бір тегіс тілінген, таспада әр алуан, айыл тұрман, жүген, құйысқан өмілдірік, ноқта, қамшы, бишік, тізгін, арқан, шілбір, үзеңгібау, шідер, тұсамшы, бастырма, айыл сияқты тұрмыстық қажеттілігі бар дүниелерді өрген. Алты таспаны жұмырлап, қамшыны өру, айыл тұрманда көп қолданылса, өрім түрлері бұдан да көп екен. Атадан қалған өрім өнерін бүгінде жалғастырып жүрген Есенгелді Құлжабаев біздің бүгінгі кейіпкеріміз. Өрімнің түрлерін жалпы айтқан кезде өрім өзі топтарға бөлінеді. Ұқсастығына байланысты, бір-біріне сосын таспаның санына байланысты топтарға бөлінеміз. Мысалға, мына бір төп мынауға тұрған кезде мына бұрым өрімдерге ұқсас, сосын тақсанды жалпы өрімдер деп айтамыз. Бұл жерде ең азы 3 таспадан басталады. Мысалға, кәдімгі бұрым өрім шаш өрген сияқты, ең азы таспаның саны 3. Жалпы өрім қарапайым түрінен бастап күрделене береді екен. 5-7-9 өрім болып келеді. Өрімі ұқсас болғанымен айырмашылықтар болады. Саны, суреті басқа болып шығады. Ең қызығы екінші топтағы өрімнің өрілу технологиясы. Мұның бірінші топтан айырмашылығы тап өрімі жұп санды болып келеді. Бұның түрлері де көп. Мысалға ең азы
салған алты таспадан басталады. Бұл жерде өзіміздің өрімшілердің қазақи өрімдердің ішінде кездесетіні моқыра деп аталады. Бұл асты жалпақ болғанымен, асты тұтас жалпақ болғанымен, үстіне тағы да бір бедерлік қатар болып өріледі. Моқыра деп аталады. Бұның саны арта берді, мысалға. 6 таспалы, және 8 таспа, 12 таспа болып, үстіне бір қатар жолақ болып келеді. Өрім барысында 6 таспа, 12 таспа, 24 таспа деген сияқты екі еселеніп көбейе береді. Яғни өрім түріде таспа санына байланысты шексіз болып келеді. Тек қазақи бұйымдарға көп қолданылатын өрімнің түрлері бүгінде қайта жаңғыртылған. Яғни шебердің айтуынша үшінші топ жұмыр өрімдер деп аталады екен. Бұның да атауларына байланысты әртүрлі, мысалға, алты таспаның мұна түрі бар. Жылан бауыр деп аталады ол. Кәдімгі жыланның пішініне келеді. Үсті дөңгелек болып келеді, асты тегіс болып келетін мұндай түрлері бар. Бұның да өрілуіне байланысты бедерлер әртүрлі өрнекті болып келеді. Мысалға, мына жерде 4 қырлы, 8 таспа, мына жерде 10 таспа авал тәріздес болып, 12 таспа шамамен 6 қырлы, қырлы болып сөйтіп түрлеріне байланысты. Сондай ақ 4 қырлы 8 таспа, 6 қырлы 12 таспа және жазық бетті 12 таспа сияқты өрім түрлері болады. Қамшы өрімнің тақ таспалардан жиекте бөретін және шал бөретін түрлері де болады. Ал жазық бетті айыл тұрман өруде 2 өрнекті айыл 12 таспадан, 3 өрнекті айыл 24 таспадан өрледі екен. Ақбота Мұсабекқызы, Жантас Тұран, Надир Салимов, Жаңа Күн. Қазіргі таңда сан түрлі дертті жеңу үшін жүзуге қатысу керек. Иә, оның рас, жүзудің пайдасы жайында студия мейманы, жаттықтырушы Бауыржан Зәуренбеков айтып беретін болады. Қайырлы таң, Бауыржан Мырза. Қайырлы таң. Жалпы, жүзудің қандай пайдасы бар? Енді қай спорт түрін алсаңыз да, әрқайсының адам денсаулығына деген пайдасы өте зор. Соның ішінде жүзу спортының алатын орны ерекше. Себебі, мысалға айтатын болса, бір қатар ғалымдар зерттеу бойынша жүзумен жастайынан айналысқан адамдарда миының қартаюы кешірек болады екен. Және де айта берсе көптеген ауруларға пайдасы зор. Соның ішінде ең бастысы енді қазіргі заман талабына алып қарайтын болсақ, жаңағы күйзеліс дейді. Жүйкенің шаршауы деген сияқты, мына салқын судың пайдасы өте зор. Өйткені жүзуде салқын суда сіздің жаңағы миыңыз сергіп, жүйке жүйеңіз толыққанды жаңағы қалпына келіп отырады. Су деген жөнде адамның энергетикасын тазалайды ғой. Міндетті түрде. Негізі жүзуге неше жастан бастап қатысу керек? Енді арнайы мысалға ереже жоқ. Мысалға жаңағы осы жастан бастап қатысын деген. Жалпы біздің өзіміздің академияда мысалға 6 жастан бастап қабылдай береді. Яғни жеке жаттықтырушының көмегімен жаңада енді жүзуге келген балаларға жаңағы суда арнайы киімдері бар, өздерінің қолданылатын, суға батырмайтын заттары бар, соларды қолдану арқылы жаңағы жүзумен қолдана береді. Ал жүзуге бармас бұрын нені ескерген жөн? Жалпы кез келген адам, мысалға арнайы бір жетістікке жету мақсатында емес, жалпы өзінің күнделікті салауатты өмір салтын сүру үшін, денсаулықты қалпына келтіру үшін, сонымен қатар тағы бір айта кететін жай, жаңағы қазіргі кездегі артық салмақ дейміз. Мысалға артық салмақтан арылуға да өте пайдасы зор жүзудің. Одан кейін ескеретініміз жаңағы өзінің арнайы киімі, өзінің жаңағы арнайы жабдықтары бар. Соларды басқа киетін, көзілдірігі бар. Сонымен қатар мына құлақ жаңағы енді кәсіби түрде жаттықпайтындардың құлағына су кіріп кетуі, жаңағы мұрнына су кіріп кетуі қауіптері бар. Соның барлығын өзінің құрал жабдықтары бар. Соларды тағу арқылы жүзуге болады. Бауыржан Мырза, осы 50-ден асқан үлкен кісілер жүзіп үйрене алады ма, әлде кеш пе? Жоқ, жүзуде жаңа айтып кеттім. Шектеуі жоқ, жасқа да жаңағы жас бала келді, жастайынан баста деген міндет жоқ. Себебі жүзу кез келген жасқа қажет. Мысалға жаңа өзіңіз айттыңыз, 50-ден асқан адамдарға кеш емес. Кез келген уақытта
Мүмкін ол кісілердің, мысалға, жүрек қан тамырларының аурулары бар шығар. Басқа да жаңа артық салмақ дейміз. Жүрдің өте пайдасы жаңа жүрек қан тамырларын қалпына келтіріп, жүрек соғу жиілігін жаңа жақсы әсер етеді. Бәрекелді, студиямызға келіп, қызықты сұхбат берген үшін үлкен рахмет. Сіздерге де рахмет.
Алматы қаласында 2017 жылы өтетін 28-ші дүниежүзілік қысқы универсиада алауын жағу эстафетасының тестілік режимдегі дайындығы ұйымдастырылды. Мамандар оттың пайда болу рәсімінің техникалық мүмкіндігін тексерді, алау жағылатын негізгі құралды тестілеп көрді. Барлық региондар дәл қазір сонау эстафетаның жүргізу бағдарын өздерінің региондарында жақсылап оны әдемі ретке келтіріп, қаңтарда біздер күтеді. Тестілік эстафетаның тағы бір маңызды бөлігі Қазақстан Республикасының аймақтарында алаугерлерді іріктейтін байқаудың аралық қорытындысы жария болмақ. Жоғарғы оқу орындарының әрқайсысына іріктеуді ерікті түрде өткізуге мүмкіндік берілген. Олар республикалық комиссияға 10 үміткердің тізімін ұсынуы тиіс. Сондай-ақ универсиада 2017 сайтына тіркеліп, арнайы анкетаны толтырып, өзіңізді үміткер ретінде ұсынуға мүмкіндігіңіз бар. Барлық региондар дәл қазір сонау эстафетаның жүргізу бағдарын өздерінің региондарында жақсылап оны әдемі ретке келтіріп, қаңтарда біздер күтеді. Тестілік эстафетада универсиада алауын қабылдайтын облыс орталықтарының өкілдері бас қосты. 30-дан аса аймақтық менеджерлер алдағы уақытта алаудың қауіпсіздігіне жауап беретін техникалық мамандардың жұмысына бақылау жүргізбек, алауды ұстап қала көшелерін аралайтын топтың қимыл қозғалысын барынша көрікті әрі үйлесімді ету үшін арнайы қоюшы режиссермен жұмыс жасау қарастырылған. Студенттік ойындар болғандықтан біз оны алаудың дизайнын өзі сондай динамичный ретінде жасадық. Өте қолданысқа оңай, және барлық техникалық нелер ескерілген, өйткені білесіз, Қазақстанда қаңтар айында өте суық болады, қарға, жаңбырға, және қатты желге төзімді осындай әдемі факелымыз бар. Эстафета алауы дәстүрлі түрде өтетін болады. Еліміздің бас қаласы Астанадан 25-ші қаңтар күні жағылып, Қазақстанның 16 қалаларын аралап шығады. Одан кейін универсиаданың ашылу салтанаты барысында Алматы аренада жағылады. Жантас Тұран, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Құрметті көрермен, бағдарламамызды әрі қарай әріптестеріміз жалғастырады. Ал біз сіздермен жарты сағаттан соң қайта қауышамыз.